Баршаңызға сәлем достар, каналға қош келдіңіз. Мен сіздерге бүгін көңіл-күй күшті болу туралы айтатын боламын. Егер де видео соңына дейін қарап, лайк басуды ұмытпаңыз. Ең бірінші айтатын зат ол өзіңізді өзгемен салыстыруды қойыңыз. Біреудің айтқанына ермей, өзіңіздің дегеніңізбен жүріңіз. Сонда сіз өзгелерден оқ бойы дара тұратын боласыз. Жылына кем дегенде 10 кітап оқыңыз. Миыңыз тез әрі ұтқыр шешім қабылдау үшін кітап оқуыңыз керек. Сол себепті уақытыңызды компьютердің алдында емес, кітаптың алдында өткізуге кеңес беремін. Күнделік арнаңыз. Өміріңіздегі ең ерекше сәттерді әрқашан есіңізде болу үшін күнделікке жазып жүріңіз және суреттерді сақтаңыз. Ұйқыңызды қандырыңыз. Бір уақыт жатып, бір уақытта тұрыңыз. Ұйқысыздықтың алдын алыңыз. Тісіңізді тексертіп тұрыңыз. Жасыңызға жас қосылған сайын тісіңізге байланысты түрлі мәселелер туындайды. Ал оны емдеу ұзақ уақыт пен мол қаражатты талап етеді. Сондықтан осы кезең тісіңізге мұқият қараңыз. Спортпен шұғылданыңыз. Ол өте маңызды. Салауатты өмір салтын ұстанып, артық салмақтан арылыңыз. Күніне бір мезгіл болса да жаттығу жасап, денеңіздің формасын қадағалаңыз. Мейірімді болыңыз. Өзгелерге не жасасаңыз да шын жүректен жасауға тырысыңыз. Сонда ғана үлкен қуанышқа кенелетін боласыз. Туыстарыңызбен, достарыңызбен тату-тәтті болыңыз. Бұл өмірде бұлардан асқан байлық жоқ. Сондықтан қай кезде де жақындарыңызбен жақсы қарым-қатынаста болыңыз. Ақша үнемдеуді бастаңыз. Иә, бұл іш пысыратын іс болуы мүмкін, алайда әр адамның қорында үлкен қаражат болмаса да, бір басына жететіндей қаржы болуы керек. Себебі алда не күтіп тұрғанын ешкім білмейді. Ең соңғы кеңес ол – темекіні тастаңыз. Темекінің адам денсаулығына қаншалықты зиян екенін бәріміз білеміз. Сондықтан бүгіннен бастап одан бас тартыңыз. Егер де сізге осындай видео ұнайтын болса, каналға тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыз.